Ассаламу алейкум, тікелей эфирде таңғы жаңалықтар мен Ғани Өтепбайұлы. Ел шежіресі мен жер шежіресінің тоғысар түйіні этногенез. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында түркі әлемінің генезесіне мән беру тегін емес. Түркі өркениетінің түп тамырынан қазіргі заманға дейін зерттелуі көптеген тың жаңалықтардың ашылуына сеп болады дейді тарих ғылымдарының докторы профессор Айман Досымбаева. Оның айтуынша елбасының бұл мақаласы түркі әлемінің жұмылдырып оларға серпін береді. Қазақ жері ежелден шығыс пен батыста Еуропа мен Азияны жалғайтын алтын көпір. Құрлықтар мен құндылықтар тоғысқан ұлы дала елі түркі әлемінің алтын бесігі қастерлі қонысы болған. Елбасының мақаласындағы мәселелердің бәрі де өте нақты. Тек мынау қазақстандықтарға ғана емес, бүтін түркі әлеміне ол сондай бір жақсы импульс болып келеді. Бір жағынан жақындатады түркі әлемінің. Бүтін әлем Евразия кеңістігіндегі бір-бірімен өте тығыз байланысы осы тарихи деректерден көрініп жатыр. Қазақ зергерлері қай кезде де заманның жаңашыл шеберлері болған. Мұны ескінің көзін жаңғыртып, ата-бабаның әдіс тәсілімен әшекей бұйымдар жасап жүрген ақтөбелік шебер Болат Атыраубаев растайды. Ұлы дала төңірегінде жасалған бұйымдар өзгелерден ерек, өзіндік із қалдырған туындылар. Зергер қазір заманауи технологияларды былай қойып, көріп тасын қыздырып, әшекей бұйымдарды ескі әдіспен жасап жүр. Елбасы мақаласындағы ежелгі металлургия туралы айтылған әрбір сөзбен келісемін дейді. Қола, мыс, мырыш, темір мен күміс алтынды өңдеуде қазақ құрал саймандар заманның алды болған. Қайталанбас өнер туындылары да дәл сол кезде дүниеге келген. Бұл сол заманда озық технологиялар. Ол заманда компьютер жоқ, жаңа технологиялар жоқ. Сол заманда өзінің технология ескі құрал саймандармен өте жоғары деңгейде жасалған дүниелер. Бұл аз нәрсе, мына білезік болсын, құдағи сақина болсын, өңіржек болсын. Бұл геометриялық формасын, ұшбұрыштар барлығы да жоғары деңгейге келтірілген. Мен кейде сызғышпен де есептеп қарап отырамын. Бәрі тепе-тең миллиметрге дейін бәрі есептелген. Қазақстан тарихи және мәдени мұраға бай ел. Ұлы даламыздың шыққан көшпенділерімен және өз дәуірлерінің геосаясатына зор ықпал еткен. Германия, Франция, солтүстік Италия жерін жаулап алған олар Еуропадағы өркениеттің дамуына үлкен әсер еткен. Бұл туралы Азияны зерттеу институтының директоры Аксель Гутлас мәлімдеді. Ол Брюссельдегі тілшімізге сұхбат беріп, президентіміздің ұлы даланың жеті қыры мақаласына өз пікірін білдірген. Қазақстан ұлы Жібек жолының бойында орналасқан. Елбасы мақаласында айтқандай, алғаш болып жылқы малын қолға үйреткен көшпенділер салт аттылар мәдениетінің негізін қалаған. Бұл сол кезде адамзаттың дамуына үлкен серпін берген еді. Жылқыны тек әскери мақсатта ғана емес, сондай-ақ ауыл шаруашылығында да пайдалануға жол ашқан. Президент Назарбаевтың мақалаға арқау болған жобалары тарихқа үңілуге мүмкіндік береді. Ғұндар мен өзге де көшпенділер Еуропа елдерін жаулап алғанда салт аттылар мәдениетінің жетістіктеріне үйретіп, метал өңдеуді кеңінен ендірген. Осы істерінің игілігін бізге де білу қызық болады. Себебі Еуропада ғұндардың шапқыншылығын үнемі теріс жағынан зерттейтін. Скандинавия викингтері жөнінде де осындай көзқарас қалыптасқан. Ғұндар мен викингтердің ұқсас тұстары бар. Олар еуропалықтардың тұрмысына көптеген пайдалы инновациялар ендірген болатын. Жаханнан бірер ақпар. Ирактың солтүстігінде су тасқыны мен лай көшкіні салдарынан кемінде 16 адам қаза тапты. Апатты аймақтан мыңдаған тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Табиғаттың тосын мінезінен әсіресе Шеркат қаласы зардап шегіп отыр. Жергілікті биліктің мәліметі бойынша 3000-ға жуық адам үйсіз қалған. Аймақта толасы жауған жауын шашының арты су тасқынына ұласып отыр. Мамандар нөсер жауын бірнеше күн қатарынан жауады деп отыр. Үкімет отырысында зардап шеккендерге гуманитарлық көмек көрсетілетін болып шешілді. Ал Угандада бір ханзада мен жергілікті жұлдыздар отырған яхта апатқа ұшырап 29 адам қаза тапты. 26 жолаушы құтқарылды. Қалған адамдар із-түзсіз жоғалып табылмай жатыр. Оқиға Кампала қаласына жақын жердегі Виктория көлінде болды. Полицияның хабарлауынша апатқа ауа райының қолайсыздығы себеп болуы мүмкін. Осы кезде аймақта жел соғып көлде толқындар тұрған. Оның үстіне кемеге адамдар шамадан тыс көп тиіліп алған. Ақпарат құралдары қаза тапқандардың арасында жолаушыларды құтқармақ болған балықшылар да бар екенін хабарлайды. Жалпы оқиға кезінде шағын кемеде 84 жолаушы болған. Қазір апат ауданында іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр.
Ақтөбе облысының өрт сөндірушілері Самара Шымкент тас жолының бойында сынып қалған автобустың ішінен 8 адамды құтқарып алды. Олардың жетеуі көршілес Өзбекстан елінің азаматы болса, біреуі өз отандасымыз. Бұл оқыға Ақтөбе облысының Хромтау ауданында қарасты Дон ауылының тұсында Самара Шымкент тас жолының 854-ші шақырымында болған. Жолда қалып болған жолаушыларға Ақтөбе облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндірушілері мен құтқарушылары шұғыл түрде көмек көрсетіп, оларды қауіпсіз жерге жеткізді. Қыс қаһарына мініп, күні күрт суытқан мезгіл болғандықтан алыс жолға шығарда абай болу керек. 112 қызметі дауылды ескертумен жолдардың жабылғандығы жайлы дереу хабар беріп отырады. Тұрғындардан сол хабарламаларға құлақ асуын сұраймыз, дейді төтеншеліктер. Семейдегі көп пәтерлі үйлердің бірінің шатырын жел ұшырып әкетті. Селевин көшесінің бойында орналасқан екі қабатты үйдің төбесіндегі жабынды секундына 14 метр жылдамдықпен ұйтқи соққан жел бұйым көрмеді. Абырой болғанда бұл оқиғадан көшеде жүрген ешкім жапа шекпеген. Ескі жабындының адамдарға тиісе аман қалуы неғайбыл еді. Қазір аталған үйдің тұрғындары шатырды өз күштерімен ауыстырып жатыр. Синоптиктердің болжауынша Семейде алдағы күндері жел күшейе түседі. Оның жылдамдығы секундына 30 метрге дейін жетуі мүмкін. Сондықтан сақтық шараларына барынша мән беру керек, дейді ауа райын болжаушылар. Алатаудың бауырайы алма бағыны салып, жеміс-жидектер егуге өте қолайлы жер. Президент өзінің «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласында Қазақстан қазірде әлемдегі алма атаулының арғы атасы Сиверс алмасының отан саналады деген болатын. Осы танымал жемістің терең тарихының символы ретінде еліміздің оңтүстігінде ең әсем қаланың бірі Алматы деп аталғанын айтты. Бүгінде Іле алатауын жағалай бақ салып, нәсібін тауып отырған шаруашылықтардың саны күн санап артып келеді. Бағбан Ринат Әшімов бұл кәсіппен 2000 жылдан бері айналысып келеді. Күзгі жиын терімді ойдағыдай аяқтаған ол, аздап тыныққан соң келесі маусымға дайындықты бастайтынын айтады. Алма ағаштарын бұтап, техника ағымдағы жөндеуден өтеді. Алғашында жоңышқа егетін біз, кейін отбасымызбен ақылдаса келе алма өсіруге көштік. Қазір 28 гектар бағымыз бар. Ерінбеген адамға жерана жақсы жемісін береді. Біздің шаруашылықта тұрақты түрде 8 адам жұмыс істейді. Ал маусым кезінде 35 адамға дейін жұмысқа аламыз. Ұлы даланың фольклоры мен әуендері заманауи цифрлық форматта жаңа тыныс алуға тиіс. Елбасы өз мақаласында ұлы даланың көне саздарын жаңғыртуды міндеттеді. Тұғырлы тарихымызда айшықталған музыка өнері ғасырдан ғасырға халықпен бірге жасап, қаймағы бұзылмай бүгінге дейін жетті. Ендігі межелі міндет заманға сай құнды өнерді ұрпақтан ұрпаққа тарату. Осы орайда елордадағы Отырар кітапханасында Сарсу өңірінің музыкалық мұрасы атты аудио жинақтың тұсауы кесілді. Музыкалық топтамаға Жамбыл облысы Сарсу ауданынан шыққан атақты композиторлар мен өңірдің әнші күйшілерінің шығармалары енген. Жинақтың алғашқы бөлігі Дәулескер күйші Ықылас Түкенұлының мұраларына арналған. Сондай-ақ осы өңірдің тумасы аты күллі алашқа мәлім Илья Жақанов пен Тынышбай Рахым әндері де аудио жинаққа топтастырылған. Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында айтылған осы ұлы даланың көне сарыны жаңағы антологиялық жинақтың басы осы Сарсу өңірінің музыкалық мұрасы. Қазіргі цифрландыруға жаңа форматқа өтіп, сандық жаңа технологиямен осылай жинақталып, бұл тұлғалардың шығармасы насихатталса, бүгінгі ұрпаққа оның берер пайдасы зор. Осылай Ықылас бабамның күйлерін жаңғыртып, осындай болашақ жастарымызға, болашаққа мына мұра болып қалады деп сенемін. Данэлия Тулешова Junior Eurovision халықаралық ән байқауында 6-шы орынды иеленді. Минск қаласында өткен додада 12 жасар өнерпаз өзіне сен деп аталатын әнді орындаған болатын. Көрермендермен әділ қазылардың дауыс беру қорытындысы бойынша Данэлия 171 ұпай жинады. Ал Junior Eurovision халықаралық ән байқауында Польша елінің жас әншісі Роксана Венгель топ жарды. Айта кету керек, бұл байрақты бәсекеге Қазақстаннан тұңғыш рет қатысып отыр.
Таңғы жаңалықтарымыз осымен тамам. Ақпараттар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ал қазір тікелей эфирде таңғы хабар ақпараттар таңдық бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Жүздескенше.